Сәлеметсіздер ме жетінісінің оқушылары, каналыма қош келдіңіздер. Каналға тіркелді ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеода Қазақстан тарих пәні бойынша 3-90-дағы 3-ші жиынтық бағалау тапсырмасы. Қазақстан Ресей империясының құрамында бөлігі бойынша жиынтық бағалау тақырыбы. Қазақстанда капиталистік қатынастардың дамуы, жәрмеңке саудасының ашуы, дамуы. Оқу мақсаты капиталистік қатынастардың экономика ықпалын анықтау, сауда қатынастарына жәрмеңкелердің әкелген өзгерістерін анықтау, бағалау критерийі капиталистік қатынастардың экономика ықпалын көрсететін болса, сауда қатынастарына жәрмеңкелердің әкелген өзгерістерін көрсететін болса, ойлаудағылардың деңгейі білу және түсіну орындалу уақыты 20 минут. Бірінші тапсырмамызға тоқталайық. Біз бірінші тапсырмамызда тау-кен өндірісінде жұмысқа жалданған қазақ, орыс еңбекшілердің атауын көрсетіңіздер. Азы батырақтар, В босқандар, С жатақтар, Д еріктілер. Бізде дұрыс жауабы С жатақтар. Екінші, 19-шы ғасырда Қазақстанда жәрмеңкенің басты дамыған өңірін көрсетіңіз. Бізде асы Ақмола облысы дұрыс жауабы, В Семей, С Өскемен, Д Петропавл. Үшінші, Ресей мен сауда жүйесінде қазақтардың негізгі тауарын астық, бір сүжін, ді мал. Яғни бұл жерде тауардың негізгі түрі мал болып саналады. Келесі төртінші, ілесу жолымен алғаш рет Қытайға тауар апарып сатқан көпесті көрсетіңіз. Асы Вали Ахуан Юлдашев, яғни бізде дұрыс жауабы асы. В Мехти Рафаилов, С Ниязов, Д Мата. Екінші тапсырмамызға тоқталайық. Суретті пайдалана отырып, қатынастардың енуінің нәтижелерін сипаттаңыз. Яғни, бірінші суретте бізде алғашқы Қарағанды өмірінің шахталары, жалдамалды әйелдердің ауыр еңбегі, Спасск мыс қорыту пештері, қазақ жеріндегі алғашқы темір жолдың салынуы. Енді Қарағанды күміс шахталары Қазақстанда ең алғашқы өндірілген көмірді. Яғни бұл бізде Қарағанды қаласында қазіргі өз жұмысын жасап отырмын. Бұл жерде көмір шахтаның халық үшін өте маңызы зор. Жалдамалы әйелдердің ауыр еңбегі, яғни бұл жерде әйел деп ер адам деп еңбекті бөлмеген. Алтын өнеркәсібінде әйелдер де өз үлесін қосқан. 1857 жылдары мекен әйелдердің үлесі 12% болса, 2 жылдан кейін 17%-ға көшкен. Сонымен қатар бұл жерде тау-кен өндірісінде де 16 жасқа толған балалар да жұмыс жасап еңбек еткен. Спасск мыс қорыту пештері бұл бізде Жезқазғанда орналасқан орталық Қазақстанда. Қазіргі таңда бұл кен орны жұмыс жасамайды. Тотапалда Қазақстанда алғашқы темір жолдың салынуы, яғни патша үкіметінің бұйрығымен салынды. Осы кезде манағы табарлар түйемен таситын болған, жылдап баратын болса, ал темір жолды салынғаннан кейін 3-4 күнде жететін болған табарлар. Яғни бұл жерде манағы тау кен өндірісіндегі өнімдерді осы темір жол арқылы тасымалдап отырған екен. Енді жағымды жағымсыз жағына тоқталайық. Жағымды жағы қалалар мен темір жолдар салынды. Тауар ақша қатынастары дамыды. Көшпелі қазақтар шаруашылықтың жартылай көшпелі және отырықшы түрлеріне ауыса бастады. Әлеуметтік жіктеліс дегенде жаңа әлеуметтік топтар пайда болды. Жұмысшылар, жатақтар, батырақтар. Енді жағымсыз жағы Қазақстан өнеркәсібі нашар дамыды. Сауда операцияларын көп пайда түсетін болғандықтан орыс және жергілікті буржуазияның ауыр өнеркәсіпті дамытуға ынтасы болмады. Сонымен қатар ауыр өнеркәсіп ірі капиталды қажет етті. Дегенмен өлкеде көмір, мұнай, мыс кендерін өндіретін кәсіпорындар ашылды. Ресейлік кәсіпкерлер көбінесе өз капиталдарын ауыл шаруашылығы шикізатын өңдейтін фабрика зауыттарға бағыттады. Ауыл шаруашылығы шикізатын пайдаланумен қатар алтын, тас, көмір, мұнай сияқты
пайдалы қазбаларды өндірумен айналысты. Қазақстанның табиғи байлықтарын игеру 19-30-40 жылдарына басталып, ол кезеңде спас зауыты, Успенск және де Жезқазған кеніштері жұмыс істеп жатты. Көптеген бай кен орындары қазақтардың өздері тапты. Мысалға айтатын болсақ, 1833 жылы Аппақ Байжанов деген кедей қазақ Қарағанды аймағында тас көмір кенін тауып, бұл кен орны игілік өте көптеген байдың жайылымында орналасқан еді. Әйтенов бұл кен орны 250 сомға Ушаков деген көпеске сатады да, Екібастұз тас көмір кенін жұмысшы Қасымов ашты. Екібастұз көмірі Ертіс су кемелері мен Сібір темір жолында үлкен сұранысқа ие болды. 19-ші соңында тау-кен өнеркәсібі шетелдіктердің қолына өте бастады. Австралия ақсүйек торын тампке редер мен Алтай түсті кен орындарына қожалық етті. Атырау ауданындағы мұнай орындарының зерттеу Новел дегеннің қол астына қарап, шетелдіктер аса зор пайдаға кенеліп, арзан жұмыс көзін арқылы өзінің өлкенің қазба байлықтарын тонаумен айналысты. Қорытындылайтын болса, Қазақстанда өнеркәсіптің дамуына экономикалық жағынан қазақ жерінің байлығының патшалығы Ресей империясының монополиялық иелігіне орнатты. Енді біз үшінші тапсырмамызға тоқталайық. Жәрмеңкелердің сауданың дамуының үлесін анықтаңыздар. Жалпы жәрмеңке жәрмеңкелер бұл бізде 19-ші ғасырдың екінші жартысы мен 20-ші ғасырдың басындағы сауданың дамуы және жәрмеңкелер қалыптасты. Қазақстанға капиталистік қарым қатынастардың енуі қазақ ауылының шаруашылық өмірін көптеген өзгерістерін әкелген болатын. Қазақстанда сауда қатынастардың дамып ішкі рыноктың құрылуына жол ашылды. Өлке экономикасы жалпы ресейлік шаруашылық жүйесінің құрамдас бөлігі ретінде дамыды. Атауларына тоқталайық, содан кейін жәрмеңкенің қосқан үлесі. Және Орал облысында ойыл темір жәрмеңкелері, Ақмола облысында Петров, Атбасар станциясы, Константинов, Ақмола уезі, Тайынша, Көл, Петропавл, Жетісу облысында ең ірі Қарақара жәрмеңкесі, Сырдария облысының әулеті жәрмеңкелері болған. 19-ші ғасырдың 80 жылдарында, яғни 1990 жылдарға дейін тек Семей облысында 15 жәрмеңке, Екатеринск, Шар, Семей тағы да басқасы болды. Мені қосқан үлесі жәрмеңкенің. Мал шаруашылығы өнімдері сатылды. Қазақстанға ауыр өнеркәсіп өнімдері тоқма, тауарлары, мақта, мата бұйымдары, өндірілген тері, металл бұйымдары, ауыл шаруашылығы құралдары, қант, сабын, керосин, календариялық тауарлар. Тұрмыстық заттар әкелінді. Орталық Азиядан кептірілген жемістер, киім, мата, қала. Қала кілемдер Қытайдан шай матылар тасымалдады. Қазақтар үшін әсіресе жазда өтетін жәрмеңкелердің маңызы зор болды. Бұған алыс аудандардан жылқы, ірі қара, қой, ешкі, мүйе және де мал шаруашылық өнімдері тері, жүн, киіз, май, мүйіз жылқының қылын әкеліп өткізіп, өздеріне қажетті заттарға үн, ұн, шай, ыдыс-аяқ тағы басқасын айырбастады. Оқушылар бүгінгі өзінің жиынтық бағалау тапсырмамыз 11 ұпаймен бағаланады. Егер сіздерге пайдалы болса, осы видеоны достарыңмен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі видеода ескі форматта сау болыңыздар.